Самұрық-қазына акционерлік қоғамының биылғы алғашқы жарты жылдықтағы таза табысы 749 миллиард теңге болды. Бұл өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 50%-ға артық. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қабылдауында болған қордың басқарма төрағасы Ахметжан Есімов басты өндірістік және қаржылық көрсеткіштер бойынша есеп берді. Кездесу барысында Нұрсұлтан Назарбаев қордың әлеуметтік жобаларға белсенді қатысу керектігін атап өтті. Елбасы әсіресе қамқорлық бастамасы аясында мүмкіндігі шектеулі балаларға көбірек қолдау көрсетуге баса мән берді.